Батыс Қазақстан облысында ауыл әкімінің орынбасары ішімдік ішіп алып, жұмысшыларға қоқан-лоқы көрсеткен. Мемлекеттік қызметкердің бұл қылығынан наразы болған кәсіпкер құзырлы мекемеге шағымданды. Алайда осы оқиғадан кейін әкім орынбасары қызметінен қуылудың орнына өзге ауылдық округтің басшысы болып сайланған. Қазір аталған мәселеге қатысты мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті тексеру жүргізіп жатыр. Ішімдікке тойып алған Сырым ауданы Жымпита ауылы әкімінің орынбасары Қайырбек Аманғалиев жексенбі күні кешкісін жұмыс істеп жатқан құрылысшыларға келіп килігет. Онда неге келсін? Тексересің деп келді. Онда не келді, неге тексересің? Бақылау. Қоғамдық бақылау. Бұл кезде жеке кәсіпкер жұмыскерлермен ауылдағы саябақты қоршап жатқан, қоғамдық бақылау жүргізіп жүрмін деп құрылысшылардың мазасын алған әкім орынбасарының үстінен кәсіпкер құзырлы мекемеге шағым түсірді. Кәсіпкерлерге қолдау көрсетудің орнына бұл мемлекеттік қызметкерлер қысым көрсетіп, жаңа өздерінің біздің жұмысымызға кедергі жасап отыр. Арада 2 ай уақыт өтсе де жазаланған әкім орынбасары жоқ. Қайта осы оқиғадан кейін мемлекеттік қызметкердің лауазымы өсіп шыға келді. Тентек су ішіп жұртқа киліккен әкім орынбасары қазір Елтай ауылдық округін басқарып отыр. Бірақ ол өзін кінәлімін деп есептемейді. Отпускіде жаңа еңбек демалысында болған мен сол тексеруге бардым. Еңбек демалысында болғасын енді тойып алып ішкен жоқпын. Бірақ енді аздап еңбек демалысына басып кішкене демалып шықтым. Иә, ағызын шоған іштім, бірақ мас емес. Мен кінәлімін деп есептемеймін бұл жерде. Есептеймін. Себебі мен бағананы бұзған жоғым. Ар намысын таптайтындай мен ол жаңағы боқтаған жоғым. Балағаттаймын, балағаттаймын, бұл ауызекі тілде бәрі де айтады олар. Қазір осы оқиғаға байланысты құзырлы орган мамандары тексеріс жүргізуде. Бүгінгі күні прокуратура органдарында арнайы тексеру акция тіркеліп, тексеру жүргізілуде. Қорытындысы бойынша жауабын береміз. Өрескел қылық көрсеткен мемлекеттік қызметкер жазадан құтылмауы керек дейді шағымданушы тарап. Оспадар әкімнің жайы тексеріс қорытындысынан кейін белгілі болады. Ардақ Мұратқызы, Ербол Меңдіғалиев, Нұржан Ғимранов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан.